Ассалаумағалейкум, құрметті қазақиларымыздар. Желтоқсан айының 5-і еңбек дауы аяқталуда. Екі жақты бітімгершілікке келіп, Астана қаласына барып, үш жақты отыруға келісті. Келісімге қол қойылды. Техникалар іске қосылып жатыр. Жұмыстарын бастайды бұйырса. 5 желтоқсан техникалар қозғалды. БЖБ мекемесі барша қолдап отырған қазақ еліне, қазақ халқыма рахметімді айтам. Егер бір-бірімізге қатты сөз айтып ренжіткен болсақ бір-бірімізді кешірім сұраймын Алланың атымен. Бір болайық, тірі болайық, аман болайық, бір болайық ағайындар. Қош сау болыңыздар. Келесі Астана қаласына барып, правкомыз 5 адамды шығарып, осы жерден дөңгелек столға отырады. Нағыз шешілмеген жағдайда халық қайта тұрамыз деп міне уәдесін берді. Сау болыңыздар ағайын, аман болайық.